так мен мынау қазір указкана баласылайын тақ. тағы құрметті оқушылар ә, бізде бүгін сабағымыз тақырыбымыз мынау ежелгі үндістан немесе индия енді бұл мемлекетті орысша атауы индия дейді білесіздер қазақша атауы үндістан мысалы біз ресей дейміз ғой мысалы біз қазақша ресей дейміз орысша россия болады Тұра тура мына үндістанды орысша индия деп айтамыз иә бірақ енді біз мына бүгінгі сабағымызда үндістан деп айтамыз қазақша атаумен құрметті оқушылар біз осының алдында сіздердің барлықтарыңыздың естеріңізде болар ең соңғы рет қандай тақырып өткен едік орта азиядағы орталық азиядағы үш мемлекетті өткен едік олар бактрия мемлекеті одан кейін кушан патшалығы одан кейін парфия мемлекеті біз сол үш патшалықты үш мемлекетті өткен едік иә бактрия деген мемлекет ол қай жерде еді қазіргі тәжікстан мен ауғанстан жерінде бактерия. бактрия астанасы бактр қаласы дегеніміз билеушілері қалай аталып еді бактрияның билеушілері патшалары анау диадот эфтидем деген билеушілері тарихта не деп аталды мың қаланың билеушілері деп аталды иә мың қаланың билеушілері өйткені бактрияда мыңға жуық қала болған деп айттым одан кейін құрметті оқушылар біз бактериядан кейін кушан патшалығы деген мемлекетті өтті қой ол қазіргі мына үш жерде еді қазіргі өзбекстан қырғызстан және қашқария жерінде пайда болған мемлекет еді кушан мемлекеті оны тарихта кімдер құрған еді көшпелілер качевниктер, кушандықтар одан кейін құрметті оқушылар біз кушан мемлекетінен кейін ең соңғы мәрте қандай патшалықты өткен парфия патшалығы парфия мемлекеті міне біз сол орталық азиядағы үш мемлекетті өткен болатынбыз де сабақта сол кезде кешегі сабақта қатыспаған оқушылар болса мына құлақтарыңызға алтын сырға мен ол сабақтарды мына YouTube-қа жүктеп қойдым сіздерге сілтемесін де жібердім кейін бос уақытта көріп шықсаңыздар болады енді құрметті оқушылар былай бүгін бізде жаңа тақырып бағана бас айтып кеттім бүгін тақырыптың аты теманың атығандай қандай ежелгі үндістан орысша айтқанда древняя индия иә древняя индия біз енді үндістан деп айтайық бірінші мен сразу бастап кетпеймін бірінші мұқият тыңдап мені қараңыздар қазір мен мына тақырыпты сразу бастамаймын қазір осы тақырыпқа не жасаймын шолу жасаймын обзор жасаймын былайша айтқанда бүгін мына тақырыптың несін ашып беремін қазір трейлерін ашып беремін трейлері мұқият жақсылап тыңдайық сөйтіп так жансая бектөре дейді оффлайнда қандай тақырыптасыздар дейді оффлайнда біз жансая қазір ә, греция деген тақырыптамыз греция греция деген уже осы үндістаннан кейін қытай бар қытайдан кейін уже греция басталады былайша айтқанда сіздер оффлайндағы менің оқушылармен қатар келе бірдей почти арасында бір ғана тақырып бар қытай біз енді үндістанды құдай қаласа біткеннен кейін қытайды өтеміз одан кейін офлайндағылар сияқты грецияны өтеміз грекия немесе так жансаяның сұрағына мен жауап бердім енді құрметті оқушылар мұқият тыңдайық бірінші мына тақырыпқа мен қазір шолу жасаймын қарап қара, қара отырыңыздар құрметті оқушылар былай мынау үндістан деген мемлекет картада міне көріп отырсыздар орысша атау индия дедік бұл үндістан деген мемлекет мынау құрметті балалар оқушылар үндістан деген мемлекет бұл азияның қай жағында орналасқан азияның оңтүстігінде қараңыздаршы міне осы үндістанмен уже азия бітеді қараңыздар мынау азияның ең астында жатыр иә төменгі жағында оңтүстігінде мысалы біз кеше өткен мынау бактрия парфия мынау кушан олар азияның қай бөлігінде еді азияның орталық бөлігінде еді ал үндістан болса азияның қай бөлігінде оңтүстігінде деп жаттайсыздар мысалы қытай қытай азияның қай жағында орналасқан азияның оңтүстік шығысында юго восток иә орысша айтқанда юго восток міне қытай азияның оңтүстік шығысында ал үндістан болса азияның таза оңтүстігінде жатыр чисто оңтүстігінде жатыр мынау ә, құрметті оқушылар мынау үндістан орналасқан мына түбектің аты мына бұрышты түбекті көріп отырсыздар иә бұл бұрышты түбек қалай аталады үндістан түбегі деп аталады үндістан түбегі деп өйткені ол жерде үндістан ғана орналасқан енді мына бір тауды байқадыңыздар ма құрметті оқушылар мына жерде үндістанның солтүстік жағында бір таулар жатыр бұл таулардың аты қалай аталады гималай таулары бұл әлемдегі ең биік таулар оны сіздер жақсы білесіздер ол ең биік қалай аталатын еді эверестте немесе джамалунма сегіз километрден асатынын жақсы білеміз географиядан мектепте оқытқан е. енді құрметті оқушылар мұқият тыңдаңыздар мынау гималай таулары гималай таулары мына үндістанның қай жағында жатыр солтүстігінде және үндістанды басқа елдерден неғып тұр гималай таулары бөліп тұр бөліп тұр мысалы басқа елдерде отқаным кешегі например мынау бактрия мынау парфия кушан, сонда, мына кушан мына қытай мысал. сонда мұна гималай таулары үндістанды өзге елдерден яғни басқа елдерден неғылып тұр шекара сияқты бөліп тұр как бір не сияқтанып граница сияқты Бұлай айтқанда гималай таулары бұл өте биік таулар мына үндістанды басқа елдерден ә, тура бір құдды бір не сияқты бір дуал сияқты бір орысша айтқанда стена сияқты бөліп тұр иә гималай таулары оны жақсы түсініңіздер ә, енді құрметті оқушылар осы гималай тауларынан басталатын екі ұлы өзен бар осы гималайдан басталады биік таулардан басталады иә кәдімгі водопад сарқырама сияқты шығады иә ағады ол өзендердің аты біреуі мынау ганг өзені ганг ал мынау үнді өзені бұл екі өзенді сіздер жақсы білесіздер индиядағы екі ұлы өзен мысалы біз қытайдағы екі ұлы өзендесе, десе Хемен, мен янсызиды еске түсіреміз мысалы біз ана қос өзендегі міне мына қос өзендегі екі ұлы өзендесе, десе ефрат пен тигрді еске түреміз. ал егерде біз орталық азиядағы кешегі орталық азиядағы екі ұлы өзен десе сырдария мен амударияны еске түсіреміз міне сол сияқты құрметті оқушылар мына үндістанда гималай тауларынан басталатын екі ұлы өзен бар олар міне ганг және мына үнді өзендері бұны картадан көріп отырсыздар иә енді құрметті оқушылар екі өзен мына екі өзен гималайдан басталады мәселен мынау ганг деген өзен бұл үндістанның солтүстігінен басталып міне гималайдан солтүстігінен басталып қай жаққа бар барып ағады оңтүстік шығысқа барып ағады сол барып құяды мына жерде не бар бенгал шығанағы деген бар иә бенгальский залив міне бенгал шығанағына барып құяды ал мына өнді деген өзен орысша оны инт дейді река инт міне өнді өзені ол да гималайдан басталады сол түстіктен сөйтіп мынау арабия теңізіне барып неқылады құяды арабия теңізіне барып құяды міне арабийский море деп тұр мына жерде ганг неге барып құяды бенгальский залив деп тұр бенгал шығанағы деп тұр оларды бірақ ұбт да сұрамайды ана екі өзен қай барып құяды деп сұрамайды оны бізден тек қана басталатын жерін сұрайды гималайдан басталады деп жауап береміз әсіресе құрметті оқушылар әсіресе ұғы, сіздер білулеріңіз керек мына үндістанда мына ганг деген өзен үнділер үшін мына индустар үшін қандай өзен ол әлемдегі ең киелі ең таза қасиетті өзен үнділер үшін иә білесіздер бұл ганг өзені бізде мынау мұсылмандарда анау не сияқты ғой меккедегі ана зәм суы су бар ғой иә сол сияқты бұларда индустар үшін мына үнділер үшін ең киелі қасиетті өзен ол қандай өзен ган өзені енді біздің көзқараспен қарайтын болсақ басқа елдердің мысалы біздің көзқараспен қарайтын болсақ бұл ганг деген өзен әлемдегі ең лас ең кәдімгі жаман ең лас өзен самая грязная вода река мен үшін ол сендер үшін де мысалы басқа елдер үшін бірақ үнділер ол өзенді не дейді өздерінше ең таза ең киелі қасиетті өзен деп есептейді ол өзенді енді қараңыздаршы мен бұл өзенді неге ең лас өзен дедім неге ең жаман өзен дедім себебі мына индияда сіздер жақсы білесіздер өлген адамды не қылады қалай жерлейді ол жақта біз сияқты жерге көмбейді ол жақта өлген адамды кремация жасайды кремация деген мына мәйітті өртеу оларда ағаштарды үйіп қояды да не қылады мәйітті сол ағаштың үстіне қойып өртеп жібереді кейін ана мәйіттің күлі қалады ғой иә сол анау сүйектері кәдімгі күл болып не қылады үгітіледі сол күлді алады да бұлар не қылады құмыраға құйып бағана құмыра сияқты ыдысқа құйып купшинге сөйтіп апарып ана ган өзеніне барып неқылады өлген адамдардың мәйіттердің бағана қалған күлдерін шашады ана пыль бар ғой иә күлі тура ана порошок сияқты ұн сияқты болады ғой майда соны не қылады өлген адамдардың мәйіттердің бағана күлдерін өзенге шашады енді типа осы өзенге шашатын болса ана мәйіттердің жаны ана дүниеде рахат табады олардың ойынша типа жұмаққа барады міс түсініп жатсыздар ма міне ол ә, мәйіттердің неқылады күлдерін осы ган өзеніне шашады енді ең жаманы енді жиіркеніш нәрсе деп болса да айтайын ол факт ол реальный нәрсе ә, кейбір мәйіттер мысалы ол жақта толық өртелмей қалады мысалы анау қарауы жоқ бақылаушысы жоқ ешкімі жоқ адамдар болады ғой енді бізде бомж дейді ғой мысалы сондай адамдарды мысалы ол жақта жарым жартылай өртейді қалай болса солай өртейді өйткені олардың несі жоқ жаны ашитын адам жоқ міне сондай адамдарды жарым жартылай өртейді да қалған жарты денесі өртелмей қалса да кәдімгі сол қалған денесін өртелмей қалған денесімен бірге неқылады Ган өзеніне тастай салады кәдімгі ганг өзенінде мәйіттер кете береді жүзіп кете береді ол индустарға үйреншікті нәрсе ана құстар бар ол мәйіттерді мысалы шұқып жеп жатыр оған бәрібір оларға индустарға ана жақта біреуі күлін шашып жатыр ана жақта бір мәйіт ағып бара жатыр мыңдаған мәйіт труптар мысалы жартылай жанған жартылай жанбай қалған сонда енді ең шокирующий нәрсе иә лас өзен ғой енді сол мін қараңдар міне ганг өзені енді осы өзенде мысалы мәйіттер ағып жатыр күлдер ағып жатыр иә мысалы енді осы өзеннің айналасының бәрі мусорға толы сонда осы өзеннің жағасында тұрып алып не қылады кейбір үнділер шомылады осы өзенге өздерінше бір тазарады шомылады одан кейін шомылғаны былай тұрсын кейбіреулер не қылады киімдерін жуады біреулер кәдімгі зубный щеткамен мына тістерін шаяды сол өзенде одан кейін кейбіреулер міне бахлашкіге құйып алып не қылады ол өзеннің суын ішеді бізде ана зәмзәм суын ішеміз ғой иә меккеден барған қажылыққа барған ана аталарымыз барып мысалы зәмзәм суын анап келеді ғой иә мысалы флякка құйы соны кегеннен кейін, -кейін ішіңдер деп бізге береді иә мысалы рахаттанып тұрып ішеміз енді су таза су ғой ол бұнымен салыстыруға да келмейді ал бұлар неқылады сол мына лас өзенді кәдімгі бір тап таза бір ә, пәк өзен сияқты қылып ішеді өздерінше қарап тұрсаң жиіркенішті міне мына бір бірінші тұрған адамды қараңдаршы міне мына гангу өзенінің жағасында жиналып қалған мусорды қарашы не деген сұмдық иә офигеть етесің мына екінші суретті қарашы мына екі индус мысалы екі үнді осы өзенге шомылып жатыр оның ар жағында мәйіттер ағып бара жатыр мысалы күл шашып жатыр біреулер мусор күл қоқыс мына екеуі шомылып жатыр мына біреу бақылашге құйып алып мысалы ганг өзенінің суын ішіп жатыр мына жақта мысалы қараңыздаршы мына үш адам мысалы төрт адам анамен бұлар мысалы сол ганг өзенідегі мусордың арасынан мысалы күл қоқыстың арасынан тамақтарын тауып жеп жатыр енді қысқасы қыздар жігіттер құдай басқа салмасын негізі индия деген өте қандай ел өте лас ел салақ ел былайша айтқанда мен бір танысым барып қайтқан еді үндістанға сол айтып еді келген кезде шошып енді индияға бармаспын деп ұшынып келдім деп ыыы ә, самолеттен түскеннен аэропорттан түскеннен кәдімгі қайыршылар дейді бродяга омыждар сияқты кәдімгі көшелерінен ана таксимен кетіп баражатсам көше көшенің бәрі кәдімгі мыңдаған адамдар үй жайы жоқ кәдімгі далада бастарына кардон төсеп алып жатады дейді аш жалаңаш дейді халқының көбісі кедей бұл жақта өйткені білесіздер иә бір жарым миллиард халқы бар индияның қытайдан кейінгі екінші халқы көп жалпы түсінікті деп ойлаймын сіздерге енді біз қазір енді бастай берсек болады құрметті оқушылар жақсылап тыңдайық мұқият тыңдайық онда бірінші сұрақ бізге ұбт да например мынандай сұрақ келеді гүлжайна былай сұрайды үндістанды үндістанды өзге елдерден бөліп тұрған тау деп келеді әрине бағанағы қай тау гималай таулары деп жауап бересің бірінші сұрақ кетті бұл оңай бір көрсетіп қояйық міне мына үндістанды саламатсың ба қош келдің міне үндістанды мына өзге елдерден басқа елдерден бөліп тұрған тау деп сұрады ол қандай тау екен мынау гималай таулары өйткені гималай тауы мына үндістанды басқа елдерден құдды бір шекара сияқты бір дуал сияқты бір стена сияқты бөліп тұр ана қытайдағы ұлы қытай қорғаны сияқты бір шекара сияқты басқа елдерден бөліп тұрған дальше кеттік екіншіні қараңдар міне былай келеді мысалы Ағыр кеден сұрайды гималай тауларынан басталатын екі ұлы өзен деп сұрайды о тамаша сабина қуаныштымын саған келді ма бүгін енді мен ойлайым, сабина сен дұрыс белгілеген шығарсың деп енді индияда өзі ганг пен үнді білеміз ғой осылап осылар белгілеген шығарсың деп ойлаймын так гималай тауларынан басталатын екі ұлы өзен мысалы варианттарды қарада варианттарына қарап ақ білуге болады мысалы а вариантта не тұрады хуанхе және янсызи деген тұрады одан кейін ефрат пен тигр тұрады сырдария мен Амудария тұрады одан кейін д деген жауапта например не тұрады ганг және үнді өзендері тұрады түсіндірі алдым иә қазір екі сұрақ айттым үндістанды өзге елдерден бөліп тұрған тау гималай таулары потом екінші сұрақ гималай тауларынан басталатын екі олы өзен сонда гималай тауларынан қандай екі олы өзен басталады екен ганг және үнді <coughs> енді сабина Ə, құрметті оқушылар мысалы сабинаға мұна сұрақ келуі Келесі келесіде сегіз вариант болып бұл енді қазір қараңыздар үшін сұрақ қалай жазылған бізде Курсивіне жазылған е. Курсивіне жазылған сұрақтар ол мен айтқан сіздерге бұл сегіз жауаптық сұрақтар деп көп жауаптық сегіз вариант тұрады соның ішінде үшеуі екеуі болмаса бір жауап дұрыс болады деген ме? сен қысқасы дұрыс белгілесең қанша балл береді екі балл береді мысалы сабинаға былай келуі мүмкін енді үндістан жеріндегі үндістан жеріндегі ежелден шаруашылықтың көзі болып табылатын өзен дер өзен дер жақшаның ішінде дер деген жалғау тұр ол жалғау нені білдіреді бұл многовариантный сұрақ дегенді білдіреді міне біз енді не қыламыз қазір G деген вариантта Ган өзені тұрады одан кейін F деген вариантта предпоследний вариантта не тұрады үнді өзені тұрады енді тоқтайық мен сұрақты қазір сіздерге жақсылап түсіндірейін мағынасын сұрақ қалай келді үндістан жеріндегі ежелден яғни баяғы заманнан мына шаруашылықтың көзі болып табылатын өзендер деді сонда мына ганг және үнді өзендері бұл үндістандағы ненің көзі болып табылады шаруашылықтың көзі болып табылады енді айтайық үндістанның шаруашылығы не ол біреу ақ ол егіншілік бұл үнділер әлі күнге дейін не ғылады мына екі өзеннің жағасында ганг және үнді өзендерінің жағасында бұлар әлі күнге дейін егіншілікпен айналысады әсіресе бұлар мына екі өзеннің жағасында қандай дәнді дақылды көп өсіреді күрішті олар да тура қытай сияқты жапония сияқты мына рис күрішті не қылады бұлар көп өсіреді күріш негізі қандай жерге өсіреді білесіздер иә күріш деген негізі қандай жерге өседі өзі мына сулы жерге шөл далаға өспейді ол күріш орманды жерге өспейді ол ол күріш деген негізі мына өзенді жерге өседі сонда мына ганг үнді өзендерінің сулары қандай суы мол мына жан жағы тасып жатады сонда сол ган пен үндінің жағасына индустар не егеді күріш егеді міне көрдіңіздер ма сонда ә, шаруашылықтың көзі болып табылатын өзендер деді сонда бұл екі өзен мына индияның халқын былайша айтқанда асырап отырған өзендер асырап отырған сонда шаруашылықтың көзі деген яғни бұл жерде ненің көзі егіншіліктің көзі мына күріштің көзі түсіндіре алдым бұл сұрақ кетті енді құрметті оқушылар келесі төртінші сұрақты қарайық мысалы аяжан саған келеді былай сұрайды үндістанның сол солтүстігінен басталып екеуі де солтүстігінен басталады иә гималайдан үндістанның солтүстігінен басталып оңтүстік шығысына қарай ағатын өзен деп келеді үнді деп қойма аяжан қай өзенді белгілейміз ганг өзенін белгілейміз аяжан мына қарап алдың ә? енді картаны қара так да, құрметті оқушылар так <coughs> да, қатып жатыр дейді так да, тек қана қымбатта ғана қатып жатыр ма басқаларда да ма тез жауап бере басқа оқушыларда қандай да, бәрінде қатып жатыр ма түсінікті ағай <coughs> бәрі нормально менде та басқаларда ше аяулымда жақсы дейді а енді норм болды ма қатып жатқан жоқ дейді тамаша так құрметті оқушылар жалғастырайық ә, соңғы сұрақ былай келді мысалы аяжанға келуі мүмкін дедім Міне үндістанның қай жағынан басталды дедім міне солтүстігінен басталып қай жағына қарай ағатын дедім міне оңтүстік шығысына қарай ағатын өзен дедім оңтүстік шығыс деген қай жақ сонда мына оң жағы, иә міне сонда міне мұна үндістанның солтүстігінен басталып мына оңтүстік шығысына қарай ағатын өзен қай өзен екен жауабы ганг өзені ал енді қыздар жігіттер пока әлі ұбт да мынандай сұрақ жоқ бірақ ертең 2022-де бұлай екіде былай келуі мүмкін енді мысалы ә... ақеркеге былай келуі мүмкін қараңдаршы үндістанның солтүстігінен басталып енді оңтүстік батысына қарай ағатын өзен деп сұрауы мүмкін оңтүстік батысына қарай ол кезде қай өзенді белгілейміз ақерке үнді өзенін уже оңтүстік батыс деген ол индияның қай жағы мынау сол жағы түсіндік қой сонда ганг те үнді де екеуі үнді де үндістанның солтүстігінен басталады бірақ екеуі былай не қылады мына ганг өзені оңтүстік шығысқа қарай кетеді ал үнді өзені оңтүстік батысқа қарай кетеді екеуі екі, екі жаққа былай кетеді түсіндіре алдым бірақ бұл жерде қазір нені ғана сұрап тұр ганг өзені сұрап тұр міне үндістанның солтүстігінен басталып оңтүстік шығысына қарай ағатын өзен жауабы не болды ганг көзені болды ары қарай кеттік енді әлия сізге мына сұрақ келуі мүмкін әлия былай сұрайды бес өзен елі деп аталатын үндістандағы аймақ деп сұрауы мүмкін сонда үндістанда қай аймақ немесе қай облыс бұл облыс бұл қазір бар бұл жер әлі осы қай облыс қай аймақ үндістанда бес өзен елі деп аталады әлия былай жауап береміз пенджаб деп пенджаб енді көрсетейін пенджаб деген жерді көрсетемін қараңыздар балалар міне пенджаб деген қазіргі мына үндістан мен мына пәкістанның несі шекарасы осы жерде пенджаб деген облыс бар пенжаб енді қараңдар осы пенджаб деген сөз қазақ тіліне аударатын болса қалай аударылады екен бес өзен елі деп бес өзен елі неге соны айтам өйткені құрметті оқушылар мынау бағанағы гималайдан басталатын қай өзен еді үнді өзені бар емес пе еді сол үнді өзені басталған кезде гималайдан басталған кезде оған ар жағынан бір бес өзен кеп не қылады құяды мына үнді өзеніне үнді өзені гималайдан бастала салып міне гималайдан басталған кезде мына үнді өзеніне міне мына бес өзен құяды қара біреу екеу үшеу төртеу бесеу осы бес өзеннің мына бес өзен бар ғой соның ана үнді өзені былай ағып жатыр ғой иә міне былай мына бес өзен не неқылады жан жағынан кеп үнді өзеніне құяды сол ана бес өзеннің қосылатын жері қосылатын жері құятын жері қалай аталады пенжат деп аталады сонда мен әдейі міне пенджаб деген жерді не ғылып қойдым қазір жасылмен белгілеп қойдым сіздерге көрініп тұр иә міне мынау жасылмен боялған жер бұл қандай аймақ қандай облыс индиядағы пенджаб облысы қазақшасы бес өзен елі неге ол жерді бес өзен елі дейді екен өйткені мына үнді өзеніне бес өзен деп не қылады құяды қосылады сол қосылатын жері қалай аталады пенджаб деп аталады бұл енді естен шықпайды әдем әдемі түсіндірдім деп ойлаймын өзімше міне бес өзен елі деп аталатын үндістандағы аймақ немесе облыс пенджаб міне жақшаның ішінде де әдемілеп жазып қойған келесі енді қымбат қымбатша мынандай сұрақ бар саған былай келеді үндістанда үндістанда ежелден ақ ежелден ақ адамдардың өмір сүруіне қолайлы болған аймақ деп сұрайды сонда үндістанның қай аймағы қай районы мына ежелден ақ баяғыдан ақ адамдардың өмір сүруіне қолайлы болған деп тұр ыңғайлы болған деп тұр орысша айтқанда удобно болған деп тұр оңтүстігі жоқ орталығы жоқ батысы жоқ шығысы жоқ е вариантта не тұр солтүстігі деген тұр сонда құрметті оқушылар мына үндістанның солтүстік жағы мына солтүстік жақ гималай жақ қандай екен баяғы заманнан ақ мына адамдардың өмір сүруіне қандай болған екен удобно қолайлы болған енді қараңыздар үндістанның солтүстігі деген міне мына жерлер иә міне нью дели мысалы астанасы солтүстігінде иә мынау үндістанның солтүстігі деген сонда мынау үнді және Ган өзендері басталатын жер ғой иә гималай жақ енді құрметті оқушылар неге осы жерлер солтүстігі неге адамдардың өмір сүруіне қолайлы болды соны түсіндірейінші қараңыздар мысалы мына үндістанның оңтүстігі оңтүстігі адамдардың өмір сүруіне қандай болған қолайсыз болған әлі де қолайсыз ол жақ неге өйткені үндістанның оңтүстігінде құрметті оқушылар бұл жақта ә, ит тұмсығы өтпейтін не бар джунгли бар қалың орман бар қалың орман бар одан кейін ол жағы қандай үндістанның оңтүстік жағы өте ыстық ыстық адамдардың былайша айтқанда өмір сүруіне де мына егіншілікпен айналысуына да өте қолайсыз иә қолайсыз неудобно өйткені кәдімгі ит тұмсығы өтпейтін не бар адам жүре алмайтын қалың джунгли орман бар енді сен орманның ішінде мысалы егін еге алмайсың ғой иә ана орманның қайсы бірін шаба бересің оны одан кейін ол жақ өте ыстық ал енді қараңдар мына үндістанның солтүстігі қандай сонда ол оңтүстігіне қарағанда әлде қайда бұл солтүстігі салқын одан кейін бұл жақта жауын шашын көп жауады одан кейін бұл жақ ауа райы өте мына егіншілікпен мына күріш егуге егіншілікпен айналысуға өте қандай қолайлы ауа райы керемет бұл жақтың түсіндірі алдым ғой иә ол жақта не бар үндістанның солтүстігінде ана екі ұлы өзен бар солтүстігінде ганг және үнді өзендері бар сондықтан бұл жақтар адамдардың өмір сүруіне қандай өте қолайлы егіншілікке де өте тиімді түсіндіре алдым иә сұрақ осындай еді үндістанда ежелден ақ адамдардың өмір сүруіне қолайлы болған аймақ қай аймағы сол түстігі кетті енді мерей мына сұраққа мән бер құрметті оқушылар мынау үндістанда қазір бір тіл бар екі тіл бар екі тіл бар язык олар индуизм деген тіл бар және санскрит деген тіл бар негізі бұл екеуінен басқа тағы да екі тіл бар иә жақсы білесіздер ол хинди деген тіл хинди және ағылшын тілі английский тіл құрметті оқушылар бұл ағылшын тілі неге үндістанда кең тараған себебі сіздер жақсы білетін шығарсыздар иә ағылшыннан да айтқан шығар мектепте де курста да жалпы үндістанның халқы неге ағылшынша сөйлейді өйткені бұлар үндістанның халқы үш ғасыр бойы англияның несі болған отары болған колониясы болған бұлар ағылшындарға не болған т бағынышты болған үш ғасыр бойы анау англияның ост үнді деген компаниясы мына сауда компаниясы осы индияны неғылады бірінші болып отарлайды оны кейін өтеміз мына сегізінші сыныпта ә, Мұна мына бір қызықты қараңыздаршы мына бір приколды сол ыы ә, ағылшындар англия үндістанды қай ғасырла қай ғасырда отарлайтын еді 18 сегізінші ғасырда иә он ғасырда сөйтіп жиырмасыншы ғасырға дейін отарлап келді кеше 1947-ге дейін индия тәуелсіздік алғанға дейін сонда сол 18-ші ғасырда индияның халқы 18-ші ғасырда 300 миллион адам болған 300 миллион өзің ойла ал енді сол заманда англияның халқының санын айтсам қазір күлкім келеді миллион болған сонда 10 миллион ағылшындар 10 миллион англияның 10 миллион англия 300 миллион индияның істеген кәдімгі уысында ұстаған ашса алақанында жұмса жұдырығында өзіне тәуелді қылған ағылшындар одан кейін ана он миллион англия бар ғой тек қана осы 300 миллион индияны ғана емес сол кезде тағы кімді отарлайды 500 миллион қытайды отарлайды капец офигеть етесің қашымар, кошмар сұмдық ол кезде қытайдың халқының саны 500 миллион мыналар 300 миллион сонда он миллион англия неғылып отыр екі мына алпауыт мемлекетті өзінің алақанында ұстап отыр бағындырып отыр өйткені ағылшындар қандай халық болған о заманда мына қару жарағы техникасы өте дамыған мықты мемлекет болған англия одан кейін ағылшындар тағы да қандай болған бастар мықты істеген иә олар өте башкати халық болған өте асыл текті халық әлі де сондай олар жалпы түсінікте иә негізі ана біздің қазақтың бір әдемі сөзі бар ғой иә білімді мыңды жығар дейді көрдің ба бі? білімді мыңды жығар дейді бұл жерде негізі ол күшке неге байланысты емес ол бағанағыдай қара күшке негіз ол ақылға білімге байланысты ол білімді адам ол мыңды жығады ол енді жалпы мен айтайын дегенім мынау бұл хинди деген тіл ағылшын деген тіл бұл индияда жақында ғана шыққан тілдер жақында осы бір төрт бес ғасыр бұрын ал енді мына индуизм деген тіл бар ол және санскрит деген тіл бар бұл екі тіл бұл екі тіл үндістанда о, -о баяғы заманнан келе жатқан нелер тілдер мына индияда халық пайда болғалы бері адамдар пайда болғалы бері келе жатқан тілдер индуизм және санскрит тілдері осы екі тіл міне ертеден келе жатыр индияда ал ана екеуі бағана хинди мен ағылшын деген олар осы жақында ғана шыққан тілдер түсінікті ғой енді бізге былай келеді қараңыздар сегіз жауап тұрмахан былай сұрайды ертеден келе жатқан ертеден келе жатқан осы тілдер қай тілдер деп атыр? ертеден келе жатқан осы тілдер үндістан халықтарының ортақ тіліне айналды деп сұрайды үндістан халықтарының ортақ тіліне айналды деген сонда қандай яғни общий тіліне айналды сонда сонда ерте заманда баяғы заманда үндістанның халқы бүкіл халқы осы екі тілде сөйлеген индуизм тілі және санскрит тілі түсіндіре алдым ортақ тіліне айналды деген сонда общий тіліне айналды бүкіл халық сөйлейтін міне ертеден келе жатқан осы тілдер қай тілдер деп жатыр үндістан халықтарының ортақ тіліне айналды общий тіліне айналды міне біз былай жауап береміз ағылшын хинди деген вариантта тұрады оларды қоспа олар ертеден келе жатқан тілдер емес олар олар жақында ғана шыққан тілдер біз екі жауапты белгілейміз индуизм деген тілді және санскрит деген тілді белгілейміз дальше кеттік енді жансая мынандай сұрақ бар санскрит деген тілді айтып қалдым иә жансая саған былай келеді санскрит тіліндегі санскрит тіліндегі ежелгі үндістанның атауы деп келеді названиясы сонда жансая анау санскрит деген тілде санскрит деген тілде үндістан индия қалай аталған екен индия деп аталмаған не деп аталған екен бұхарат деп аталған екен бұхарат Түсінің ба сонда ә, индуизм тілінде индуизм тілінде үндістан қалай аталады үндістан деп аталады индия деп аталады да бірақ санскрит тілінде басқаша аталады қалай аталады бұхарат деп аталады Осын жатта осы келеді бұл түсінікті санскрит тіліндегі ежелгі үндістанның атауы названиясы қандай бұхарат ары қарап кеттік енді құрметті оқушылар оп оңай сұрақтар қараңыздаршы былай келеді аяжан үнділер Индустария иә орысша үнділер киелі деп санаған өсімдік киелі деген қандай сонда священная иә священная міне үнділер қандай өсімдікті қандай растение қандай гүлді киелі деп санады аяжан жауабы лотос деп жауап бересің лотос лотос деген гүлді қазір көрсетемін негізі лотос деген өте әдемі гүл иә судың бетіне өзеннің бетіне шығады иә өсіп шығады тамырымен былай өзеннің бетіне шығып тұрады судың бетінде тұрады одан кейін лотос деген гүл екі цвет болады ода иә ақ түсті болады және розовый болады иә міні қараңыздар міне лотос деген гүл мынау ол екі түсті болады ақ түсті лотос болады және міне розовый цветте болады олар қараңдаршы өте әдемі гүл мына өзеннің бетіне судың бетіне былай шығып тұрады мына өсімдікті мына гүлді қалай жұласың иә жұлуға жалко иә жұлуға қимайсың осы өсімдік мына өсімдік мына гүл мына үнділер бұл гүлді не деп санайды киелі деп санайды қасиетті деп санайды ары кеттік енді мынандай сұрақ бар нұрлыбек былай келеді үнділер киелі деп санаған жануар ол қандай жануар үнділер <coughs> қандай жануардың етін тұтынған дейді тұтынған деген не ол пайдаланған шығар иә жеген ғой сонда может сен сұрағың жемеген шығар бұлар сиырдың етін жемеген бұлар тұтынбаған сұрақ дұрыс қоймадың ау деймін олар мысалы сиырдың етін жемейді Үм, тұтынбаған ал енді тұтынатын ел, еттер мысалы олар қойдың етін жеуі мүмкін мысалы қойдың етін жеуі мүмкін мысалы одан кейін олар шошқаны да жей береді мысалы индустар қойдың етін жейді мысалы олар короче сиырдан басқа малдың бәрін жейді түсіндіре ба олар сиырдан басқа малдың бәрін жейді олар бірақ олар сиырдың етін тұтынбайды пайдаланбайды жемейді өйткені сиыр олар үшін не құдай құдай олар үшін божество енді қараңдар да үнділер киелі деп санаған жануар қандай жануар сиыр корова енді мен көрсетейін сиырды бұлар үшін мына үнділер үшін сиыр қандай екен киелі жануар міне мына үндістандағы киелі жануар сиыр мына индияның сиырлары да өзі бір қараңдар енді ет тұтынатындар бар ғой енді олар арасында да ет жейтіндер бар ғой соларды айтып отырмын да міне олар мысалы мына бір әйелді қараңдаршы мына бір кемпірді апаны мысалы мына сиырға келіп неғып жатыр дұға жасап жатыр былай иә сиырдан бата тілек тілеп жатыр дұға тілеп жатыр мына бір апа да сөйтіп жатыр міне әжей міне мына сиырдан мысалы дұға тілеп жатыр ол жақта сиырлары былайша айтқанда сиырларына кәдімгі киім кигізіп қояды оақта одан кейін сиырларының мойындарына гүл гүл шоқтарын неқылады байлап қояды бұл олардың сиырлары былайша айтқанда бақытты ол бұ жақтың сиырлары вообще бұяқта сиырды сойып бұлар сиырдың етін жемейді бұлар одан кейін бір қызық фактілерді айтайын ә, индияда жалпы сиырлары бар ғой иә кәдімгі үйлеріне кіріп жүре береді үйлерінің есігін ашып қояды кәдімгі үйлерінің ішіне кіріп жүре береді ана жақта мысалы кухняда адамдар тамақ ішіп отыр енді ауылды жерлерін айтып жатырмын да қалалық жерлер ондай емес қой әрине ауылды жерлерін айтып жатырмын артта қалып кеткен кухняда асханада тамақ ішіп отыра береді семьясы барып ана сиыр неқылады спальный үйіне кіреді анау залына кіреді қолына кіреді мысалы жүре береді үйінің ішінде кәдімгі бүлдіріп ұлы сөздің ұяты жоқ енді мысалы бағана садрасын тастап отходын тастап отыра береді аналар тамақ ішіп сондай жиіркенішті халық индияда сондай бұлар сиырларды неқылмайды түртпейді ұрмайды мысалы біздің сиырлар қазақстанның сиырлары болсыншы үйімізге кіріп кетсе солай не қыламыз мысалы біз бесақа тығып өлтіреміз айыр тығып өлтіреміз күрекпен ұрып өлтіреміз деп мүйізін сындырамыз балтамен енді мен грубо говоря айтып жатырмын ғой енді бізде қазақстанда мысалы оған қарамаймыз ғой оны құдай деп басқа деп аяғын сындырамыз ғой дұрыс па сиырдың былайша айтқанда бұяқта ондай емес бұяқта сиырды кәдімгі не қылады құдай сияқты көреді түсіндіріп алдым иә так сонымен қыздар жігіттер үнділер киелі деп санаған өсімдік лотос ал үнділер киелі деп санаған жануар сиыр екен енді келесі сұрақ қараңдар осы беттегі ол былай келеді ежелгі үндістанның мөрлерінде мөрлерінде бейнеленген жануарлар деп сұрайды ол екі жануар бейнеленген қандай екенін айтам? міне біреуі мүйіз тұмсық екіншісі піл кстати индияда қандай жануар көп мүйіз тұмсық және піл бұяқта піл көп бұл жақтың пілдері білесіздер бес тоннаға дейін жетеді салмақтары мүйіз тұмсық деген орысша айтқанда носорог мына алдында мынандай бір мүйізі бар иә носорог ана бегамотқа ұқсайтын бірақ алдында бір мүйізі бар мынандай сүзетін соны носорог дейді иә мүйіз тұмсық енді құрметті оқушылар міне жақсылап тыңдайық былай ә, мөр деген нәрсені түсінбей отырмыз иә мөр мөр деген құрметті оқушылар ол не мөр деген мына патшалардың заты печать қазір печать дейміз оны печать басатын құрал баяғы ә, қазір печать мысалы қазір мөр деген нәрсе әлі де бар иә қазір ол иттің итақайы бәрінде бар ол қазір қазір частный анау иП ашқандардың бәрінде бар мысалы да компаниялардың бәрінде бар қазір мектептерде бар анау ә, больницаларда сонда любой қазір учреждение любой мекемеде бар қазір мөр деген бәрінде бар қазір частный адамдарда бар қазір даже мөр печать ал баяғы заманда бұл печать деген нәрсе мөр деген нәрсе білесіздер ма баяғы заманда кімде ғана болған бір ақ адамда болған патшада ғана болған мөр деген нәрсені патша ғана ұстайды және ол мына мөрді қараңыздар постоянно ол не қылады мына қолына жүзік сияқты тағып алады мысалы индияның патшалары бұлардың патшаларын не деп айтады раджа дейді бұлардың патшалары раджа деп аталады иә перғауын деген сияқты сонда индияның патшалары мысалы басқа елдің патшаларына неғылады хат жазады сонда хат жазған кезде ана хатты бүктейді да қағазды бүктеп оған не қылады сия құяды бетіне сия сөйтіп сол сияға не сияның бетіне мына мөрді барып апарып басады сонда ана сия не қылады кепкен кезде анау мөрдің бетіндегі сурет міне мына мөрдің бетіндегі сурет таңба не ана сияға қатып қалады тура солай сонда ана басқа елдің патшасы ана хатты былай алған кезде қолын алған кезде ана мөрге қарайды ана мөрге қарайды егер ол мөрде мына мүйіз тұмсық және піл тұратын болса уже ол не қылады бірден біледі мына хат мына үндістан жақтан келіпті ғой деп индияның патшасы жіберіпті ғой деп уже мөріне қарап біледі уже әр елдің патшасында сонда мөрінде әр түрлі жануар неғылады бейнеленеді сонда мына индияның баяғыда мөрлерінде печаттарының бетінде қандай екі жануар салынған екен қандай екі жануардың суреті мүйіз тұмсық пен піл енді қараңыздар мынау ең соңғы суреттерді қараңыздар міне мынау мына мөрдің бетінде қараңыздар мына печатьтың бетінде міне қандай жануар тұр мынау мүйіз тұмсық носорог ал мына бір қараңыздар мына бір мөрдің бетінде міне қандай жануар тұр піл тұр сонда құрметті оқушылар мынау үндістанның билеушілері патшалары екі мөр ұстайды бір мөрде мүйіз тұмсық келесі мөрде піл бейнеленген түсіндік қой иә дальше кеттік енді құрметті оқушылар бағана мен айтып қалдым үндістанның патшалары билеушілері қалай аталған деп айтып қалдым раджа деп аталған дедім ме сол былай келеді сұрақ ежелгі үндістан билеушісінің титулы титул деген қазақшасы қалай болады лауазым атақ шен мысалы біз өткенде египеттің билеушілерінің титулы қалай аталды дедік египетте билеушінің титулы перғауын деп аталды дедік фараон деп одан кейін анау шумер мемлекетінде патшаларды қалай атады лауазымы нубанда деген иә нубанда дәл сол сияқты міне көрдіңдер ма енді үндістанда патшаларды билеушілерді қандай лауазыммен атайды екен раджа мына индияның киноларында да көп естиміз иә раджа раджа деп жатады сонда раджа деген ол мынау кім екен көсем патша кеттік та құрметті оқушылар мына бет бітті осы бетте сұрақ көп еді қазір аяқтадық енді бәрі түсінікті болып жатса егер сұрақ маған жоқ болса мына жерге бір төрт адам бес адам плюс қойық. барлықтарыңыз қою шарт емес ол мына суреттерді қарап шығыңыздар бір төрт бес адам плюс қойық. құрметті оқушылар бәрі егер түсінікті болып жатса қазір бір минут тұра тұрыңыздар иә мен бір кесе шайымды ішіп келейін так құрметті оқушылар онда жалғастырайық егер бәрі түсінікті болып жатса келесі сұраққа ойсайық. ағай мектепте пробный тапсырғанбыз сонда косинус және синус теориямасын ашқан үнді математигі деп келді қымбат қара оның жауабы ариябхата деген болады ариябхата ариябхата жауабы сол болады бірақ біз оны мына орта ғасырлардағы үндістан деген тақырыпта өтеміз біз қазір орта ғасырлар емес ежелгі үндістанда өтіп жатырмыз бірақ оны ариябхатан өтеміз синус және косинустар теоремасын ашқан үнді математик деп келеді иә білемін осы сұрақты түсіндіре қымбат тамаша онда құрметті оқушылар жалғастырайық мұқият қараңыздар құрметті оқушылар мынау индияда индияда баяғыдан келе жатқан бір екі бар шығарма бар произведение дастан ә, бізде мына қобыланды батыр жыры алпамыс батыр жыры сияқты анау египетте бір үш шығарма бар еді ғой үш дастан бар еді ғой египетте асирис пен исида туралы миф одан кейін синухет әңгімесі одан кейін астық тасушының әні деген ал қос өзенде қос өзенде ә, жалғыз бір дастан бар еді ғой бір шығарма бар еді ғой гилгамеш туралы дастан ал финикиялықтардың да жалғыз бір шығармасы бар еді ол вал және алиан дастаны көрдіңдер ма дәл сол сияқты мына үндістанда бұрыннан келе жатқан екі шығарма бар екі дастан бар жырдастан, дастан өлеңмен жазылған кәдімгі олар қалай аталады біреуі рамаяна жыры екіншісі қа, екіншісі қалай аталады махабхарата жыры деп аталады махабхарата қазір осы екі дастанды мен айтып беремін мұқият тыңдап отырыңыздар кеттік бірінші рамаянадан бастайық міне қарап мынау рамаяна дастаны мына суреттерді көріп алдық қазір мен оның бәрін бұл дастандарды қысқаша нелерін айтып беремін трейлерін айтып беремін трейлері рекламасын сюжеттерін ал сұрақ мынандай былай келеді қымбат ежелгі үндістанның рамаяна дастанында суреттелген және үнділіктер табынатын қасиетті маймыл деп келеді священная обезьяна ол маймылдың аты қалай аталады хануман деп аталады хануман қазір түсіндіремін екінші сұрақ былай келеді рамаяна дастанының рамаяна дастанының басты кейіпкері кейіпкерлер деп келеді бұл көп жауаптық сұрақ джи деген вариантта кім тұрады рама деген жауап тұрады аш деген вариантта сита деген жауап тұрады енді түсіндірейін осыны рамаяна дастан түсіндірейін қараңыздар осы рамаяна дастанында құрметті оқушылар қандай маймыл туралы айтылады дедім қазір хануман деген маймыл туралы айтылады ол хануман деген маймыл міне бұны қазір бұл хануман деген маймылды мына индустар үнділер ғып жерген, оны даже құдай ғып жерген. қазір ол индияға барсаң осы хануман деген маймылдың несі бар мүсіні бар соның мүсінін жасап алып оған не ғылады үнділер құдай сияқты табынады неге табынады өйткені осы хануман деген маймыл қазір рамаяна дастанында рама деген патшаға неғылады көмектеседі қазір соны айтайын деп жатырмын қараңдар енді ә, рамаяна дастанында былай дейді Баяқ заманда бір рама деген патша болыпты ол ә, сита деген қызға үйленеді екеуі бақытты ғұмыр кешіп жатады бір бірін кәдімгі өліп өшіп сүйет. рама мен сита рама мен сита екеуі бір бірін жақсы көреді бірақ бір рама жоқ кезде рама патша үйінде жоқ кезде мына әйелі ситаны не бір құбыжық монстр ұрлап әкетеді ол монстрдың аты қараңдаршы міне он қолы бар міне ол монстрдың аты қалай аталады равана деп аталады міне оның тағы неше басы бар міне он екі ма басы бар мынау мынау равана деген құбыжық міне осы равана деген құбыжық монстр урод ол қазір кімді ұрлап әкетеді ситан ұрлап әкетеді сөйтіп оны ситаны мына равана деген құбыжық қайда апарып жасырып қояды мынау үндістанның төменгі жағында міне асты жағында ә, цейлон деген арал бар цейлон қазіргі атығандай шри ланка иә шри ланка бөлек арал ол иә остров сөйтіп мына равана деген құбыжық мына сита деген ханшайымды қайда апарып ә, қамап тастайды түрмеге абақтыға мынау ә, цейлон аралына қазіргі шри ланка ол неге ситаны ұрлап әкетті өйткені ол ыыы ә, құбыжық ол монстр мына ситаға не деп айтты маған тұрмысқа шығасың деді қашан маған тұрмысқа шығамын деп айтпайынша мен сені босатпаймын деді өзінің түріне қарамай тағы да Мон, бағана монстр құбыжық равана енді сита абақтыда түрмеде жатыр қазір рама неғылады оны іздейді әйелін таппайды рама қанша іздейді жер жаханды бірақ таппайды сөйтіп бір күні рама неғылады көңіл күйі түсіп бір орманға келеді сөйтіп орманға келсе құрметті оқушылар орманда бір жүз деген маймыл неғып жүр ойнап жүр ағаштан ағашқа талдан талға секіріп бір кезде рома неғылады сол маймылдардың ойнағанына қарап отырады көңіл күйі түсіп әйелін таппады ғой ол орманның ішінде сонда сол жүздеген маймылдардың ішінде бір ерекше бір особенно маймыл отыр адам құсап ойланып отыр ол адам құсап ойланып отыр сонда рома неғылады түсінбей қалады мына маймыл неге ойланып отыр деп таң қалады сонда ана маймылға тіл бітеді сөйтсе ана маймыл не қылады адамша сөйлей алады екен ол маймыл оказывается хануман оның аты хануман бағанақше. ол оказывается сол жердегі ана жүздеген деген маймылдардың несі екен патшасы екен маймылдардың билеуші сол патшасы перғауыны типа раджасы сөйтіп рама не қылады ана маймылға хануманға айтып түсіндіреді осындай осындай менің әйелімді бір равана деген құбыжық ұрлап әкетіпті бірақ қайда апарып жасырғанын білмеймін деп маған көмектесші дейді сонда ана маймыл неқылады қазір хануман мақұл дейді хануман қазір не қылады ана басқа маймылдардың бәріне айта түсіндіреді маймылша түсіндіретін еді оларға мына рама деген патшаның әйелін тауып беруіміз керек деп сөйтіп ана маймылдар не қылады енді басқа жақтағы маймылдармен не орнатады контакт орнатады байланыс орнатады дереу бұлар не қылады бағанағы кімнің тұратын жерін іздейді равана деген құбыжық бар ғой иә монстр соның қай жақта екенін іздейді қазір бұлар биспен іздейді яндекспен іздейді деп ойлап қалмаңыздар енді бір бірінен сұрастырады олар местоположениен сөйтіп ақырында не қылады осы маймылдар бір бірінен через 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 бір бірінен сұрап сұрап не қылады олар ақыры кімді табады ана құбыжықтың тұратын жерін табады оказывается ол қаяқта тұрады екен мынау аралда міне цейлон арал. қазір енді рама не рама маймылдарды ертіп алады хануманды да ертіп алады сөйтіп бұлар рамаенді хануман екеуі маймылдармен бірге келе жатыр міне мынау сызықты көрдіңіздер ғой иә мына жасыл сызық бұл мына раманың несі жүріп өткен жолы міні маршруты ол кімді іздеп келе жатыр әйелі ситаны сөйтіп мына жерге келген кезде енді олар ана аралға өте алмайды ғой иә өйткені не бар арасында су бар теңіз бар сонда рама не ғылады хануманға тағы да өтініш жасайды хануман не істейді қазір ана маймылдарға бағана қарамағындағы маймылдарға қазір көпір салдырады ағаштан сөйтіп хануманның қасындағы маймылдар не қылады ағаштан көпір жасап міне бұлар сол көпір арқылы мына аралға өтіп кетеді цейлон аралына сөйтіп ол аралға барғаннан кейін міне мынау хануман мынау кім рама міне осы екеуі кіммен шайқасады қазір мынау ә, құбыжықпен равана деген құбыжықпен шайқасады нәтижесінде кім жеңеді рама жеңеді міне садақпен атысып жатыр бұлар ана құбыжықты өлтіреді сөйтіп рама кімді босатып алады әйелін босатып алады ситаны босатып алады бұлар ары қарап не қылады бақытты ғұмыр кешіп өтеді қарашы енді мына рамамен үшінші суретті қара міне сита екеуі тақта отыр бұлар енді қазір кімді шақырады өздеріне мынау бағанағы маймылдардың патшасы хануманды шақырады сөйтіп хануманға неқылады мақтау айтады алғыс айтады рахмет айтады оны неқылады марапаттайды қасындағы маймылдармен қоса міне көрдіңдер ма сонда қыздар жігіттер сұрақ қалай келді бағана ежелгі үндістанның мына рамаяна дастанында суреттелген үнділіктер табынатын қасиетті маймыл сонда бұл маймылға үнділіктер да сих пор дейін табынады құдай сияқты не үшін өйткені ол біздің патшамызға рамаға көмектесті деп Түсінді қой одан кейін келес сұрақ қандай еді рамаяна дастанының басты кейіпкері кейіпкерлері персонаждары әрине басты кейіпкерлері кімдер ол рама мен сита ол жерде хануман деген жауап жоқ ана құбыжық равана да жоқ ол жерде өйткені бұл жерде сұрақ не деп тұр басты кейіпкерлер деп тұр ғой басты кейіпкер ол жерде кім рама мен сита бұл түсінікті енді құрметті оқушылар былай үндістанның тағы бір дастаны бар произведение бар шығарма бар ол шығарманың аты аталады махаб харата деп аталады ол шығармада тема не тақырып не ол жерде басында бір он тайпа неғылады қазір билік үшін соғысады он тайпа билік үшін күреседі ақырында сол он тайпа бірін бірі жаулап алып бірін бірін жаулап алып ақырында сол он тайпадан екі ақ тайпа қалады былайша айтқанда екі тайпа неге шығады қазір финалға шығады ол екі тайпаның аты қалай аталады біреуі каурафтар біреуі пандафтар деп аталады сонда баяғы он тайпадан енді бірін бірі жаулап алып жаулап алып ақырында финалға екі тайпа шықты каурафтар және пандафтар қазір осы каурафтар мен пандафтар не қылады бұлар 18 сегіз күн соғысады он сегіз күн соғысады бұлардың әр соғысқан күндеріне сонда бір кітап болып жазылып отырған бір том болып бір кітап бір том бұлар 18 сегіз күн соғысады сондықтан махабхарата дастаны неше кітаптан тұрады неше томнан тұрады он том он томнан тұрады өйткені ана екі тайпа он сегіз күн соғысады енді көрсетейін міне мынау махабхарата дастаны міне мынау каурафтардың патшасы мынау пандафтардың патшасы көрдіңіздер ма бұлар бір бірімен неғылып жатыр соғысып жатыр финалға шығып міне ақырында құрметті оқушылар кімдер жеңеді пандафтар жеңеді міне мынау пандафтардың патшасы тұр оның алдында тізерлеп кім отыр каурафтардың патшасы отыр болды Бо жеңілдім деп короче пандафтар жеңіске жетеді енді құрметті оқушылар сұрақты құрастырайын қараңыздар былай келеді он тайпаның он тайпаның билік үшін күресі баяндалатын ежелгі үндістан дастаны деп келеді махаб харата өйткені бұл дастанда о баста бірінші он тайпа соғысады кейін олардан екеуі ақ қалады дедім сол екеуін сұрайды енді мөлдір былай келеді көп жауапты сұрақ қара махабхарата дастанында билік үшін күрескен тайпалар деп келеді мөлдір махабхарата дастанында билік үшін күрескен тайпалар G деген вариантта каурафтар тұрады H деген вариантта пандафтар тұрады қайсысы жеңеді мөлдір пандафтар жеңеді бірақ оны сұрамай тестте енді бұл екі тайпа қанша күн соғысты дедім аяжан бағана 18 күн соғысты дедім 18 күн бір айға жетпейді бірақ сол әр соғысқан күндері олардың екеуінің әр соғысқан күні сонда бір кітап болып жазылып отырған бір том болып ол былай келеді аяжан 18 кітаптан тұратын ежелгі үнді дастаны деп келеді ол 18 кітаптан тұратын ол қандай үнділердің дастаны махаб харата енді қараңыздар 18 кітап деген сонда кітап деген бір кітапты біз не дейміз кейде бір том дейміз бір том не деген сұмдығы афигет етуге болады қарашы капец махаб харата дастаны сонда 18 томнан тұрады біздің қазақ әдебиетінде сендер білесіңдер ең ұзақ том мысалы қандай бізде қандай шығарма ол абай жолы иә төрт томнан тұрады абай жолы төрт томнан тұрады төрт кітаптан тұрады иә абай жолы төрт ақ том мынау он сегіз томнан тұрады бізде тағы да екінші орында қандай шығарма бар еді көшпенділер үш томнан тұратын сонда біздің көшпенділерді қоссақ та көшпенділер мен абай жолын қоссақ общий қанша том болады жеті ақ том болады мынаның жартысына әлі де жетпей сонда біздің абай жолы біздің ана көшпенділер екеуі де махабхарата деген дастанның қасында бұрышта неқылады нервна сигарет шегіп тұрады енді прикол ретінде айтқаным ғой былайша айтқанда мынаның қасында неқылады олар жете алмайды бұрышта былайша айтқанда нервна курит в сторонке екеуін қоссақ та жете алмайды махабхаратаға не деген ұзын ұзақ дастан иә он сегіз томнан тұрады и келесі сұрақ мерей былай келеді үнділердің үнділердің көне жыр дастаны деп келеді ол жерде мөлдір сразу айтайын бес жауаптың ішінде не жоқ рамаяна жоқ смело қайсысын белгілей бер қаратаны. бірақ мөлдір ертең ә, мерей ертең осы махап қарата деген жауапты таптыстап тастап қандай жауапты қоя салу мүмкін қайтадан рамаяна дегенді қоя салу мүмкін сондықтан мөлдір мерей бұл жерде үнділердің көне жыр дастаны деген жерде тек қана махабхарата деген ғана жауап бар деп ойламаймыз тағы бір жауабын жаттаймыз қосымша рамаянаны да енді гүлжайна саған наоборот керісінше келеді былай келеді гүлжайна махабхарата және рамаяна дастандары немесе жырлары дүниеге келген мемлекет деп сұрайды махабхарата және рамаяна дастандары немесе жырлары дүниеге келген мемлекет сонда мына екі жырдастан қай мемлекетте дүниеге келді жауабы ежелгі үндістанда деп жауап береміз түсінікті ғой иә так сонымен қыздар жігіттер міне суреттерді бір көрсетейін мынау бағанағы рамаяна дастанында суреттелген үнділіктер осы күнге дейін табынатын қасиетті маймыл кім еді хануман одан кейін мынау ә, рамаяна дастаны міне мынау махабхарада дастаны бұл жерде алдымен он тайпа билік үшін күреседі одан кейін екі тайпа қалады каурафтар мен пандафтар деген соңында кімдер жеңеді пандафтар жеңеді дедім сонымен рамаяна және махабхарата жырлары дүниеге келген мемлекет ежелгі қытай деп қоймаңыздар ежелгі үндістан деп қоямыз так құрметті оқушылар жалпы бүгін сабақ түсінікті болды ма сіздерге так бізде қазір бір сағат ровно уақыт бітті маған сұрақтарыңыз бар ма құрметті оқшылар?